Иә, иә, келе берсе, күтіп тұрмын ғой. Е, Ринат, неғып жүрсің? Әпше, неғып жүрсіз? Ой, мына жерде өтіп бара жатқанмын ғой. Қазір қызым келіп жатыр, кете беріңізші пап. Ойбай, қастарында жүре беремін, үндемеймін ғой. Онда тыныш жүрмін. Келістік. Қазір келіп қалады ше. Қайсы, Ринат? Саламатсыз ба? Ей, алдыңғы қызың кім? Осы ғой, әпше, жалғыз біреу ақ қой. Ей, ол сәл сүйкімді еді ғой. Мынау безірейіп тұр ғой көп бет. Ой, бәрін өзіңіз ұқсата бермеңізші. Қалайсың, Ангелім? Ой, Ринат, сен орысша ішкен сұрасын айтын ма? Ойпырмай. Жаңа жолда келе жатып бір алқашты көріп, жаман қорқып қалдым ше. Е, мен тұрғанда ештеңеден қорықпасай. Ормандағы арыстан жеп қоямын ғой мен, уайымдама. Ойпырмай, сен үйдегі мәшкетке таланып жүрсің ғой, Ринат. Бүгін жаман көзім күнге шағылысып жатыр ше. Әкеле. Мә. Ойпырмай. Е, тамақ қурап кетті ғой. Ана жерде мороженое біреулер жейік та. Е, мында күн ыстықта қандай мороженое? Тыныш отырыңызшы. Жан, мороженое жейікші. Кеттік. Ой, пеля. Жан, қандай мороженое әперейін? Ең қымбаттарын әперейін ба? Өзіңе де алсай. Ей, мен күнде жеп жүрмін ғой үйде. Ақтап кеткенбіз уже біз. Ринат, Ханте мұздар ол мороженое жатпайды ғой. Сен өміріңде бір ақ рет жегенсің ғой, и то екі үймен. Е, қойыңызшы. Алты мороженое әперейін ба? Ақыр қымбатын әперіп жатыр екен ғой. Ана жерде ауыз судың екінші точкасында бар, ананас бар. Әпер содан. Е, қойыңызшы, әрдеңе оттамай. Әйтеуір бірдеңе шығарып аласыз. Иә, жан, ананасовый мороженое жейікші. Кет, жүрсең. Жақсы. О, Же. Ринат, осы мамаңның мінезі қандай? Сыпайы. Кәдімгі ақкөңіл. Адам түгіл құмырсқаға зияны жоқ қой ол кісінің. Ринат, мама анау келін өлтіріп қойғанына енді бір ай болған жоқ па? Темасы кеше шешілді ғой. Е, ондай нәрсені айтпасай. Қойшы. Иә? Ринат, бұдан кейін хабарласпашы маған. Әби. Не қылды, әпше? Өлмейтін шығармыз ғой. Фу. Алло. Болды, мама, тындырдым. Құрттым ғой көзін. Ой, екінші жоламайды, уайымдамаңыз. Жар емес. Ағасынан бірінші үйленемін деген несі? Тағы сондай қыздар шығып жатса айтыңыз, өзім шешем ғой.